Сәлем, достар! Менің есімім Қасымбекова Баян. Мен сіздерге бүгін біздің Пиепи компаниясының Элев 8 өнімімен таныстырамын. Элев 8 өнімі ол 100% табиғи өнім болып саналады. Элев 8 өнімінің мақсаты ол біздің денсаулығымызды жақсартып, нығайтып, бізге өте жақсы денсаулықты береді. Элев 8 өнімінің ол біз клеточный питание, яғни біздің ішкі ағзамыздағы жасушаларымызды керекті дәрумендермен, витаминдермен қамтамасыз етеді. Қамтамасыз етіп, оның жұмыс істеу жүйесін өте жақсартады және де керекті дәрумендерді беріп, ағзамызды жаңа бітеліп қалған, әлсіреп қалған ағзамызды қалпына келтіріп, оның жұмыс істеу жүйесін жақсартады және қан айналымын жақсартады, түрлі аурулардың алдын алады. Және де біздің бұрыннан қалыптасқан ауруларымыз бар болса, сол ауруларымызды орнын қозғап, соған керекті дәрумендерді беріп, нәтижесінде ағзамызға күш қуат беріп, ағзамыздың жаңағы ауруларға өзінің қарсы тұруына көмегі өте күшті. Элев 8 өнімі 100% табиғи өнім болғандықтан, оны кішкене балаларға да пайдалануға болады. Және достар, мен бұл өнімді өзім отбасыммен пайдаланудамын және кішкентай балапандармен бірге. Балапандарыма беріп жатқан себебім иммунитеттерін көтеру мақсатында. Балаларымыздың қазір түрлі неше түрлі вирустар, жұқпалы вирустарға шығып жатқандықтан және балаларымыздың иммунитеті төмен болғандықтан көтеру мақсатында. Және бұл өнім ешқандай дәрілік препарат болып табылмайды, 100% табиғи өнім болғандықтан оны сіз ауырсаңыз да, ауырмасаңыз да профилактика ретінде қолдануыңызға болады, өзіңіздің денсаулығыңызды жақсарту ретінде. Және достар, Элев 8 өнімі ол клеточный питание, яғни біздің ішкі ағзамыздағы жаңағы керекті дәрумендермен қамтамасыз етіп, біздің ішкі барлық аурудың себебі ол жаңағы ішкі клеткаларымыз ауру сау болмаса, ол клетка жаңағындай түрлі ауруларды тудырады. Сау клетка болса, ол сау клеткалар тудырады. Яғни, егер сіздің ішкі клеткаңыз сау болса, ішкі органдарыңыз да сау, ішкі органдарыңыз сау болса, сіздің денсаулығыңыз да мықты болады. Ал достар, сіздерге осындай кішкене шағын ғана ақпарат беріп отырмын. Және сіздерге толығырақ ақпарат керек болып жатса, менің төменде номеріме жазып, хабарласып, толық ақпаратты, өнім жайлы ақпаратты біле аласыз.